біз бүгінгі уақытта өзіміздің өткенімізге оралып, өшкенімізді жаңғыртып, өзіміздің барымызды бағалап, жоғымызды жоқтап атқан жағдайдамыз. Біз бүгінгі уақытта тарихқа қарағанымызда, жалпы адамзат тарихының өзінде де жекелеген дінсіз өткен адамдар болғанмен, жалпы қауым ретінде, ұлт ретінде өмір сүрген елдерде ешқашан сенімсіздік деген болмағанын көреміз. Тіпті мына кеңестік уақыттың өзінде де қазақ халқы өзінің сенімін жүрегінде сақтаған халық. Біздің дәстүріміз, біздің қалыптасқан салт-санамыз, әдет-ғұрпымыз, дүниетанымыз, мәдениетіміз барлығы да сеніммен астасып жатқанын көреміз. Біздің жаңа айтып өткен тілек баталарымыз, олардың да барлығы бір сеніммен байланысты, болашаққа үмітпен байланысты. Жастарынан үміт күтіп, жаңағыдай үлкендерін сыйлап, міне осы біздегі барлық дәстүріміз бұл айналып келген кезде сеніммен тікелей байланысты. Қазақты дінсіз болған деп айтатындардың уәждеріне келісу өте қиын. Керісінше, олардың келтіретін дәлелдерінен гөрі қазақты діні болған, сенімі болған, қазақтың тазалығы, тектілігі барлығы сеніммен тікелей байланысты деген уәждер, дәлелдер әлдеқайда көп екенін айтуға болады. Сондықтан біз әсіресе мына зерттеу еңбектерде, тіпті дінтанушы Шәмшат Әділбаеваның «Хадис ғұрпымыз, сүннет салтымыз» атты кітабын оққан адамның өзі қазақ халқының қаншалықты сеніммен әсіресе мына исламды қабылдағаннан бергі ғасырлардың ішінде бүкіл ой санасы барлығы исламмен қаншалықты қабысқанын өте жақсы көретін еді. Сондықтан ондай уәжге сенбеуге шақырамын, және қажет болса осындай жақсы еңбектерді оқып, қазақ халқының қаншалықты мұсылманшылыққа берік болғанын, қаншалықты иман тазалығын бойына жақсы сіңіре білгенін көруге шақырамын.